Хадистің басында не айтып жатыр пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам? Сен қай жерде болса да Алладан қорқ. Алладан қорқ деген сөздің мағынасы не? Алланың азабынан қорқ. Алланың саған құдіреті жететіндігінен қорқ. Алланың кез келген сәтте сенің жасап жатқан нәрсенің ешбірінен ғапыл болмайтындығын, әрдайым сенің не жасап жатқанын білетіндігін, еститіндігін, көретіндігін, мұнда не қыл деген сөз? Жадыңда ұста. Біз айттық, бұл адамның бірнеше не қылады? Нәрсесіне әсер етеді. Мысалы, сен жаныңа бір жақсы адам отырса, сөзден ұғатын бір адам отырса, сен не істейсің? Байқап сөйлейсің. Дұрыс па? Сөз, мысалы, сен бір жерге барып жатқанда сенің сөзің даңында отырса, сен байқап сөйлейсің. Қайын жұртыңа барғанда аузыңа келген сөйлемейсің ғой. Не қыласың? Байқап сөйлейсің. Өзіңнің үлкен бастықтың алдына кірген кезде тағы да не істейсің? Байқап сөйлейсің. Біздің ғалымдар айтады, мен сендерге таң қаламын дейді. Сендер адамдардың алдына отырғанда байқап сөйлейсіңдер. Алламен оңаша қалғанда аузыңа келген сөйлейсің. Байқамай сөйлейсің. Немесе де өзіңнен төмен дәрежесі адамды көргенде не істейсің? Аузыңа келгенді айтып сөйлейсің. Сонда ананың алдында қорқып істемеген нәрсені мұның алдында істемейсің бе? Жоқ әлде оның алдына, оның құзырына шығуынан күмәнің бар ма? Сен жасап жатқан іс-әрекеттің. Оның білмейтіндігінен ғапыл болып қалатындығынан күмәнің бар ма? Демек, мұсылман кісі қайда жүрсе де, айтқан сөзінің, қараңыз, Алла естиді, оған тағы да не қойған? Екі періште қойған. Алла айтады, олар неге отырады? Барлығын түгел жазып отырады түгелдей. Оны қойшы, одан басқа сенің нең бол, өзің тілің өзіңе не істейді? Өзіңе куәлік етеді. Мына жатқан жер, үстіңде жүріп жүрген жер, Алла Құран кәрімде айтады, қиямет күні болған кезде жер үстінде болған уақиғадан хабар береді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, сен кез келген құл немесе күң, әйел немесе еркек бір күнә жасайтын болса, қиямет күні жер айтады дейді. Не деп? Ана бәленше деген бар еді ғой. Сол менің үстінде осындай күні, осындай сағатта осыны істеді. Сол үшін қазақ далбасалап не дейді? Қара жер хабар бермесін, жаман адам еді деп. Қазақта сондай сөз бар. Біреуді жамандайын деп отқан кезде сөйтіп айтады. Қара жер хабар бермесін, негізінде жаман адам еді дейді. Біздің ауылдың шалдары айтатын, құр бос отырғанша ағайынды жамандап отырайық деп. Сондай жаңа сөзді қосады. Қара жер хабар бермесін, жаман адам еді деп. Демек, ешқайсымыздың ешқашан күмәніміз болмау керек. Өткен жолы біз сабақта айттық, біздің ғалымдар айтады, сен күнәні жасап жатқан кезде мынандай екі түрлі жасайсың дейді. Біріншісі, сен күнә жасайсың, Аллаға былай жасап жатқан сияқтысың. Сен маған не істей аласың дегендей жасайсың. Бірінші вариант, сен маған не істей алатын едің? Біз сөйтеміз ғой, мысалы біреумен ерегіскен кезде, соның алдында ерегісіп істейсің. Не дейсің сонан кейін? Істейтінді істеп ал. Тіреп тұрған аспаның болса, тастап жер. Мен осындаймын. Көнсең осы, көнбесең осы деп айтасың. Екіншісі, басыңды үлкен қатерге тігіп жатсың, былай істесең. Екінші вариант, ол білмейді, ол көрмейді деп істеп жатсың, кәпір боласың. Екі вариант. Сен маған не істеп аласың деп істеп жатсың, немесе ол мені көрмейді деп істеп жатсың. Екеуі де не емес? Екеуі де жақсы вариант емес, екеуі де. Енді дедік, бұның барлығы не деп жатырмыз? Дұрыс, мұсылман адам осындай не болу керек? Осындай керемет идеальный болу керек. Алладан қорқатын, кез келген жерде, кез келген уақытта Алланың әмірін орындайтын, тыйымынан аулақ болатын кісі болу керек. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам не дейді? Хажыда жүрсең де Алладан қорқ дейді. Екінші сөйлем не дейді? Қандай да бір жамандық жасасаң, артынан бір жақсылық жаса, ол оны не істесін дейді? Өшірсін дейді. Біздің ғалымдар айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның айтқысы келіп тұрған нәрсе мына нәрсе. Дұрыс қой, тақуа болады адам, бірақ істеп қояды, көрдің ба? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, қай жерде болсаң Алладан қорқ дейді да, жамандық жасасаң, артынан бір жақсылық жаса. Айтқысы келіп тұрған нәрсе сен жасайсың. Түсіндің бе? Сен бәрібір не істейсің? Бір нәрсені жасайсың. Сол кезде дереу оның артынан не жаса? Жақсылық жаса. Себебі сен екеуміз періште емеспіз.